Жастардың еңбегі еленді. Қарағандыда Нұрқадам 2021 жастар сыйлығының егерлері марапатталды. Әр жеңімпазға 300 000 теңгелік ақшалай сыйақы табысталды. Қала әкімінің Нұрқадам 2021 сыйлығы жылдың белсенді жас мамандарына беріледі. Биыл барлығы 5 номинация болған. Жеңімпаздарды таңдау үшін қатысушылардың шығармашылық, кәсіби, ғылыми және қоғамдық қызметіндегі жетістіктері қаралды. Құрметті жастар, тәуелсіздікті нығайту және еліміздің одан әрі гүлденуі қазіргі ұрпақтың қасиетті борышы. Сондықтан біз сіздерге үлкен үміт артамыз. Жастық шақтың күш қайратын егемен елімізді өркендеуге жұмсай беріңіздер. Біз өз тарапымыздан сіздердің бастамаларыңыз, инновациялық жобаларыңызды әрі қарай қолдайтын боламыз. Салтанатты марапаттау қаланың дамуы жолында жемісті еңбегімен танылған жас буынның бойына серпіліс беріп, тың қабілеттерін ашуға, мүмкіндіктерін кеңейтуге көмектеседі. Қаланың жастар қоғамдық ұйымдарының басшылары мен белсенділеріне арналған жылдың жас волонтер номинациясын Бөкетов атындағы университетінің 3-ші курс студенті Арафат Мажитов иеленген. Ал жылдың жас жұмысшысы номинациясында жұмысшы мамандықтың жас өкілі Бекнұр Түсіпов үздік атанды. Бұл номинацияны желіден көрдім, қатыстым. Қазір ТО тазалық экспертінде жұмыс істеймін. Біз көшенің тазалығына жауап береміз. Осы жұмыс дегеніме байланысты противопаводковое мероприятие кезінде Қарағанды қаласын осы су тасқыннан аман есен сақтап қалған. Білім мен ғылым саласына енді-еніп, қаланың оқушылары мен студенттеріне ұстаз болып жүрген жастарға жылдың жас педагогы номинациясы берілді. Бұл бойынша фармация мектебінің қызметкері Әсел Сәбиева жеңімпаз болған. Ал жылдың жас спортшысы сыйлығы Қарағанды экономикалық университетінің студенті Артем Антроповқа табысталды. Сонымен қатар облыстық клиникалық аурухананың дәрігері Жандос Бәкір жылдың жас дәрігері атанған. Әр сыйлық иегеріне әкімнің арнайы дипломы мен 300 000 теңге көлеміндегі ақшалай сыйақы берілді. Мен өзім Қарағанды облыстық клиникалық ауруханасының анестезиолог-реаниматолог дәрігерімін. Тәжірибем 3 жылдан аса. Осындай сыйлықпен марапаттаған үлкен қуаныштымын. Ол бізді алда үлкен жетістіктерге жетуге жетелейді. Қарағанды қаласы әкімдігіне осы конкурсты ұйымдастырған үлкен алғыс айтамын. Ақнұр Мырзатаев, Оксана Митюхина, Николай Шевелев, 5-ші арна.